де мінсіздерін қалаймыз. Оған жету үшін неше түрлі процедуралар жасаймыз. Ал одан бөлек мінсіздерге қалай жетуге болады? Ең бірінші, дұрыс тамақтану. Біздің келбетіміз өзіміз тұтынған тағамды айқындайды. Сондықтан тері сұлулығы және денсаулығы үшін балансталған тамақтану ең дұрысы. Сапалы ақуыздар терінің жақсаруына көмектеседі. Көкөністер мен жемістерінде пайдасы бір бөлек. Оған қоса ет, балық, жармалар, құс еті, жаңғақтар да өте пайдалы. Екінші, стресс азайту. Стресс гормондары теріге өте қатты әсер етеді. Қан айналымын нашарлатады. Иммунды жүйеге зақым келтіреді. Тері өңсіз, сұр болады. Медитация жасаңыз. Тыныштандыратын ванна қабылдаңыз. Билеңіз, негативті энергияңызды жинамай, шығарып тастап, өзіңізді позитивпен толтырыңыз. Үшінші, су. Су өмір нәрі. Сұлулық пен денсаулықтың негізгі және ең арзан ылғалдандырғыш құралы. Дұрыс, уақытылы, жеткілікті мөлшерде ішілген су теріні жұмсақ, жас, ылғалдандырылған және әдемі сақталуына көмектеседі. Төртінші, ұйқы. Ұйықтағанда денеміз демалып, күш жинап, жаңарып жатады. Және де ол процесс тері әдемілігі үшін өте маңызды. Ұйқы аз болғанда тері де демалып үлгермейді. Содан көз асты қарайып, тері түсі сұр болып кетеді. Тіпті бір зерттеулер нәтижесі ұйқысы қанған адамдар тартымдырақ көрінетінін дәлелдеген. Бесінші, терең тыныс алу. Тыныстаған оттегінің 7% бет терісімен қолданылады. Сондықтан терең таза ауамен демалу өте маңызды. Күнделікті аз уақыт болса да, далаға шығып, таза ауамен денеңізді толықтырып отыруға тырысыңыз. Алтыншы, физикалық белсенділік. Міндетті түрде күрделі спорт емес, кез келген физикалық белсенділік денеге және теріге жақсы әсер етеді. Қан айналымын жақсартады. Оттегі таралуын реттейді, токсиндер шығарады, стресс деңгейін бақылайды, жақсы ұйқыға пайдалы әсер етеді. Жетінші, тері тазалығы және күтімі. Әрине теріге терең тазарту мен күтімсіз болмайды. Әсіресе тазалығын мән берген дұрыс. Түнде тері демалу керек, макияжбен ұйықтауға мүлде болмайды. Арасында өлі қалдықтарды скраб және пилинг жасап тазалауда пайдалы. 8. Контрастты душ. Франция арулар бұл тәсілді кеуде формасының әдемілігі үшін жиі пайдаланады. Контрастты душтың жақсартатын да әсері бар. Температураның күрт өзгеруіне байланысты қан айналымы жақсарып, оттегі терең сіңіп, тері жаңарады. 9. Детокс. Уақыт өте келе денеміз токсиндар мен зиянды бөліктерге толып кетеді. Сондықтан арасында арнайы детокс программалар өтіп және процедуралар жасаған дұрыс. 10. Тер шығару. Денедегі зиянды қалдықтардың 20% тер арқылы шығарылады. Сондықтан ыстық моншаға барып, активті спортпен айналысып, барынша тер шығарған дұрыс. 11. Көк шай. Көк шай коллагеннің қоры болып табылады. Ал коллаген терінің қартаймауына көмектеседі. Одан бөлек көк шай пигментті дақтармен де күресуге көмектесе алады. Тері түсін тегістейді, қызаруды басады. Сондықтан келесіде кофе немесе қара шай орнына көк шай ішіп көріңіз. Ал сіз осы қадамдардың қайсысын жасайсыз? Видеодан өзіңізге пайдалы ақпарат алсаңыз, комментарий қалдырып, баға беріңіз және де лайк басып, тіркеліп алыңыз.